Ауа райының нашарлануына байланысты барлық автовокзалдарда автобустардың алыс рейстері уақытша тоқтатылды. Бұл тұста Шымкент қалалық төтенше жағдайлар департаменті дағдарыс орталығында қала аумағындағы жедел ахуал туралы баспасөз конференциясын өткізіп, атқарылған жұмыстардың барысын баяндады. Бұл тұста естеріңізде болса, осыдан бірнеше күн бұрын ауа райының қолайсыздығынан Созақ ауданында 3 азаматтың іс-түссіз кеткендігі туралы ақпарат тараған болатын. Өткен конференцияда департамент басшысы Нұрболат Дербісов жедел іздестіру нәтижесінде күні кеше жоғалған азаматтар дін аман табылғандығын хабарлады. Сонымен қатар кейбір аймақтардағы және қала ішін қардан тазарту және реагенттерді себу бойынша жеке құрам күшейтілген тәртіпте жұмыстар жүргізіп жатқандығын атап өтті. Қазіргі таңда кешегі өздеріңіз көрдіңіздер, қатты жауды, мына облыс көлемінде де, қала көлемінде де, мына Жамбыл облысына қарай кетіп бара жатқан жолдың барлығы жабылды. Және мынау тағы да қосымша мына Түркістан облысындағы мына Кентау мен Ащысай Созаққа қарай кетіп баратқан жолдар жабылған болатын. Соған қатысты біздің де қызметкерлеріміз де ояқтарға қарай іздестіру жұмыстарына қарай шыққан болатын. Ал енді біздің өзіміздің Шымкент қаласына келетін болсақ, төрт бағытта төрт жеке мынау әкімшілікпен бірлескен кәсіпорындар бекітілген болатын. Сол кәсіпорындардың барлық техникалары түні бойы қар жауып біткенге дейін тазалау жұмыстарын жүргізді. Жолды ғана емес, тротуарларды да жүргізіп отырды. Біздің коммуналдық Шымкент қаласының коммуналдық қызметкерлері өте қарқынды жұмыс жасады деп айтуға болады. Осы соңғы екі рет жауған қарларда да бізде үлкен бір күрделі мәселелер болған жоқ.